Ауыл шаруашылығын дамытуға бағытталған тағы да бір несиенің түрі пайда болды. Тауарлық несие деп айтылады. Атайып тұрғандай, несие тауар түрімен береді. Бірақ ол тауарды кім бермек? Бизнес пе, билік пе? Ауылды дамытуға бағытталған бағдарламалар жайында бүгін ашық алаңда талқылаймыз. Ассаламу алейкум. Ұлттық арнада ашық алаң, студияда Ерғанат Көпжасар. Қымбат спикерлер, студиямызға қош келдіңіздер. Өздеріңіз таныстырып өтсем, көптен бері келмей кеттіңіз ғой, Төлеутай Мырза. Ауыл шаруашылығы, ауыл партиясы төрағасының бірінші орынбасары Төлеутай Рахымбеков ағамыз. Және ауыл шаруашылығы министрлігі қаржылық құралдар микрокредит беру департаменті директорының орынбасары, сондай-ақ ауыл шаруашылығы министрлігінің ресми өкілі Олжас Тілебалдин. Біз мына қаржы, микрокредит, кредит деген мәселелердің барлығын сізден бүгін тәптіштеп сұраймыз. Әділет шаруа қожалығының басшысы Қарағандыдан алдырып отырмыз. Әділет Алдоңғаров. Экономист Нұрлыбек Мұқанов. Содан кейін бізге бұдан бөлек тағы да бірнеше спикерлеріміз қосылады. Қымбат спикерлер, міне шаруашылық, ауыл партиясы, министрлік, экономист. Барлықтарыңыз отырсыздар. Әдетте қалай? Жалпы талқылаймыз да? Жалпы талқылап, бүйтсек қалай болады, бүйтсек, сүйтсек не істейміз деген сияқты. Бірақ бүгін әгі бір тетікпен үтір нүктесіне дейін бір мәселені талқылағымыз келіп отыр. Қазіргі біздің ауыл шаруашылығы саласының әлеуеті қандай? Ауыл аманаты нәтиже жақсы, жаман емес нәтиже беріп жатыр деді мемлекет басшысы. Десе де біз әлі импортқа тәуелді екеніміз жасырын емес. Төлеутай Мырза, сізден бастайық па? Жақсы, біріншіден сіздерге көптен көп рахмет, шақырып осындай бағдарламаға қатысуға мүмкіншілік беріп отқандарыңызға. Әрине, мемлекет тарапынан ауыл шаруашылығы, ауылдық елді мекендер қолдау таппай отқан жоқ емес. Көптеген механизмдермен қомақты қаржылар жылда бөлініп жатыр. Одан кейін өздеріңізді жаңа айтып отырсыз. Жылдан жылға қарай, мысалы, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің халыққа арнаған жолдауларында арнайы бөлек ауыл шаруашылықтың жағдайларына бөлек сөздерін айтып отыр. Оның ішінде биылда біраз мәселелер көтерілді. Оның ішінде жер мәселесі, инвестиция мәселесі, одан кейін жаңа бөлек айтып отыр, ауыл аманаты, осының барлығы екі себептен деп ойлаймын. Біріншіден жаңағы ауылдағы жағдай, ауыл тұрғындары ол өтірік емес, ол бір құпия емес, қалаға көшуге бейімделіп отыр. Қайша айтқанмен қалаға кетуге, ауылды тастап төмен жағдай төмен болғаннан кейін. Екіншіден әрине мына азық түлік қауіпсіздігі, жаңа еліміздің импорттан тәуелсіздік деңгейі қалай, оның барлығы екі мәселеге де жағдай жасайтын ауыл шаруашылық саласы. Ал ауыл шаруашылық саласының жағдайы қазіргі кезде бес деп айту өте қиын. Өкінішке қарай кішкене төмендік білеміз. Мына 21-ші жылы қуаншылық болды, 22-ші жылы қандай жағдай болды, 23 болды. Биыл бастамай жатып, мысалы, қыстың күні біраз әңгіме болды осының барлығы. Әлде де көптеген мәселе өзінің шешімін таппай отыр деуге болады ауыл шаруашылық саласында. Қазір енді жаңа осы басталарында да айтып отырмын ғой. О заманда, бұл заман біз Ресейден тіпті шикізат ретінде шикі сүтті де тасуға мәжбүр болып отырмыз. Астықты, бидайды Қазақстан енді бірінші бес мемлекет экспорт жағынан, жаңағы дәнді дақылдардың экспорттау жағынан бес мемлекеттің қатарында кіретін Қазақстан Ресейден әкелуге мәжбүр болып отыр мысалы. Бұл қалай болғаны, Олжас Мырза, біз неге басқа бидайды Ресейден алып жатырмыз? Қайырлы кеш, құрметті әріптестер және көрермендер. Иә, Төлеутай Мырза басты жалпы мына ауыл шаруашылығына тән қазіргі мәселелерді көтеріп жатыр. Иә, мәселе бар, жұмыс жүрген жерде мәселе де болады, мәселенің шешімін табу үшін жұмыс жүргізіледі. Қазіргі таңда жаңағы сөзіңізге жауап бере кетейін, мынау бидайдың импорты. Әрине ол мынау көрші мемлекетте, оның ішінде Ресей Федерациясында бидайдың бағасы бізге қарағанда әлдеқайда арзан. Және де мынау бизнестің өкілдерін қайта өңдеу кәсіпорындары болсын, мынау ұн шығаратын кәсіпорындарға шетелден бидай кіргізген оларға тиімдірек. Да. Олар себебі неде? Себебі Ресей Федерациясы, біріншіден барлықтарыңызға белгілі, қазіргі геосаяси жағдайға байланысты олардың негізгі экспорттық нарықтары
ауысып, басқа нарықтарға қайта жоспарланды, солай жүргізіліп атыр. Сондай, одан кейін Ресей Федерациясында бізге қарағанда астықтың шығымдылығы жоғары. Яғни, біздің елде өндірілетін астықтың негізгі құны шарты түрде, мысалға, 50 мың теңге болса, ол Ресей Федерациясында ол одан арзанырақ. Себебі неде? Себебі ол соңғы технологияларды қолдану арқылы, және де мынау жақсы минералдық удобрение бар, жақсы химикаттар бар, тағы да сондай қосымша мынау бидайдың шығымдылығына әсер ететін сондай технологияларды қолдану арқылы олардың шығымдылығы, олардың өнімділігі жоғары, соған байланысты өзіндік құны төмен. Яғни ол өзіндік құны төмен болғандықтан ол экспорттық нарыққа да сондай төмен бағада шығарылады. Бұл ретте біздің тарапымыздан биыл бұл мәселе жақсы көтерілді. Біздің арнайы жол картасы жасалынды. Оның ішінде минералдық тыңайтқыштарды енгізу көлемі ұлғайтылды. Оның шеңберінде түрлі жұмыстар, яғни минералдық тыңайтқыштар бұған дейін шаруаларға тікелей субсидияланған түрде беріліп жатқан жоқ болса, биылдан бастап сондай тетікті енгіздік. Отандық минералды тыңайтқыштардың субсидиялау мөлшерін 60%-ға дейін ұлғайттық. Айта берсек, ондай істелініп жатқан жаңалықтар өте көп. Олжас Мырза, дұрыс істеліп жатқан нәрсені жоққа шығарып жатқан жоқпыз біз бұл жерде. Істелген нәрсе істеліп жатыр. Бірақ факт ол факт. Біздің неге ауыл шаруашылығының өкілдері, фермерлерімізге неге сіз айтқан жақсы минералдармен, жақсы техниканы қолданбайды, неге ғалымдарымыздың көмегіне жүгінбейді, субсидия деген жеткілікті, көмек деген көрсетіліп жатыр дейміз. Парадокс қой айтып жатқандарыңыздың барлығы. Ақыры келеміз де Ресейдің өнімі, түсінемін, нарықтың аты нарық. Дегенмен де неге біздің бидайымыз ең жоғарғы сорттық емес, неге екінші сортқа түсіп кетті? Бір сөз қоса кетейін, Ерқанат. Жаңағы Олжас бәрін дұрыс айтып отыр, оның ішінде өз өзіне жауапты өзі берді. Жаңағы сіз айтқандай, Ресейдің фермері техниканы пайдаланады, тыңайтқышты пайдаланады, пестицидті пайдаланады. Біздің фермердің қолын кім қағып отыр? Мысалы, осындай сұрақ туындайды. Бірақ бұл жерде мемлекеттік қолдау механизмдер бізде дұрыс емес. Мен қанша жылдан бері айтып келе жатырмын, Ресей мемлекеттік қолдау механизмдерінің реформасын осыдан 10 жыл бұрын бастады. Ресей санкцияда биыл емес. Ресей 2014-тен бері санкцияның астында жұмыс істеп отыр. Сол кезден бастап жаңағы ауыл шаруашылық қолдау механизмдерін күрделі түрде өзгертті. Біз осыны істеуіміз керек еді. Әлде де кеш емес, істеуіміз керек. Біз келеміз де тыңайтқышты субсидиялаймыз, техниканы субсидиялаймыз. Өкінішке қарай оның бағасы барады да өседі. Ресей басқаша жұмыс істеп отыр. Жаңағы айтып отыр, өз құны олардың өнімінің, мысалы дәнді дақылдардың өзіне келейік, бидайға келейік, оларда 1,5 есе арзан. Мысалы, осыдан 1-2 жыл бұрын Қазақстанның фермерлері 180 мың теңгеден сатса, Ресейдікі 120 мың теңге болатын. Ал тұтынушыға бәрібір кімдік екен? Аргентинадікі болсын, Чилидікі болсын, Американікі болсын. Арзан болса болды. Сөре толып тұрса және арзан болса болды. Арзан болса болды. Сапасы барған кезде нанның суы шайын болса болды емес пе? Ерқанат, бәсекелестік қабілет дегенде ол екі фактор. Біреуі баға, екіншісі сапа. Болды, басқа ештеңе керек жоқ. Ресейде осының арқасында жердің өнімділігі 1,5 есе артық. Ары қарай бармай ақ қояйық, мысалы солтүстік Қазақстан облысы мен Омбы облысын салыстырайық, екеуі бірінің жанында бір орналасқан екі облыс, Ресей мен біздікі. Бізде 12-13 центтер 70 жылдан бері әлі содан көтеріле алмай келе жатырмыз, тың игерген жылдан бері. Ресей соңғы 10-15 жылдың ішінде 1,5 есе арттырды, олардан 20 центтер. Әрине олардың бағасы 1,5 есе төмен болады. Міне жаңағы мемлекеттік қолдау механизмдері күрделі түрде өзгерткеннің арқасында. Субсидияны өзгерткеннің, несиелендіру механизмі, Россельхозбанкты жұмысқа қосты. Мінекей. Мен осы ретте айта кетейін, министрлік тарапынан жасалынып жатқан шаруаларға. Мәселе жаңағы айтып жатқан мәселенің бәрі бүгінгі таңда актуальный деп жатамыз ғой. Ол негізгі мәселелер. Биылдан бастап айта кетейін, мынау көктемгі кредиттік қаражатқа байланысты көктемгі дала егіс жұмыстарын және күзгі жиын терім жұмыстарына биыл бірінші рет 580 миллиардқа жеткізілді. 100 миллиард теңге оның ішінде мынау жеңілдікті лизинг бағдарламасымен шаруаларға сондай 5%-дық көлеммен лизингке бөлініп жатыр. Одан кейін минералдық тыңайтқыштарға мынау қазіргі таңдағы мынау барлық мал шаруашылығы болсын, егін шаруашылығы болсын, мынау барлық процедуралар барлық
кезең-кезеңмен, яғни ол жерге егін еккеннен бастап тұқымда субсидияланады, оған жұмсалатын минералды тыңайтқышта субсидияланады, оған жұмсалатын пестицидтеріміз бар, басқаларымызды бәрі субсидияланады. Енді бұл жерде жаңағы реформа жайлы айтылып жатыр, енді әңгіме. Бұл реформа бойынша да бізде біртіндеп келе жатырмыз бұл мәселеге. Яғни ең бастысы мынау мәселенің бәрін жеткілікті зерттеген кезде бізде мынау көктемгі дала жұмыстарына, мынау шаруаларға негізгі қаражаттың қажеттілігі анық туды. Оны біз тек қана мемлекеттік тарапынан қолдау бере бергенімен, ол жаңа президенттің өзі жолдауында айтып өтті. Мынау бюджеттік кредит болсын бәрі ол мемлекет тарапынан, сол себепті мынау екінші деңгейлі банктерді осы іс-шараға атсалысуға, осы іс-шараға қаржы бөлу туралы қазір жұмыс жүргізіліп жатыр. Соның шеңберінде біз мынау көктемгі дала жұмыстарына келесі жылы 1 триллионға дейін қаржы таба аламыз деп жоспарлап отырмыз. Береміз деп жоспарлап отырмыз. Яғни ол негізгі фермерлердің мынау көктемгі дала жұмыстарын сапалы әрі нақты жүргізуіне өз септігін, өте үлкен септігін. Жақсы, қаз. Келіп отырған шаруа тұрғын міне, Әділет, айтыңызшы. Қаншама миллиардтар бөлініп жатыр. 580 миллиард мына көктемгі салымға егін жұмыстарына беріп дедіңіз. Иә, 600 миллиардқа жуық ақша. Сіздерге осы не шетті, не шетпеді болған кезде, бұл жерде көбінесе қарапайым халықтан бастап ойласақ дұрыс болады деп ойлаймын. Кәдімгі қарапайым халық, мен өзім шаруа қожалығының иесі ретінде көптеген қиыншылықтар бар. Жаңағыдай қаржы бөлініп жатыр, бәрі несие, бәрі лизинг. Қарапайым тілмен айтқан кезде оған залог деген зат бар. Қарапайым ауыл тұрғынында ондай залог жоқ, олар сұрайтындар. Олар сұрайтын залог техникаңыз қай жылғы? Қай жылдық техникалар? 90-шы жылғы техникалар. Жаңа екен кішкене болса, да? Союз ғұламай тұр. Иә. 90-шы, 80-ші жылда техникалар бар. 34 жыл болды. Иә. Бірақ жаңағыдай тағы да үкімет тарапынан естіп атамыз енді. Қолдаулар болып жатыр дегендей, бірақ біз жаққа ең тиімді қолдаулар келіп жатқан жоқ. Естисіздер, бірақ осы мәселені бүкіл фермерлер айтады. Бұл ретте Әділет мырзаның сөзіне бір жауап айта кетейінші. Ремарк. Иә, ремарк айта кетейін. Бұл жерде жаңағы кепілдік мәселесі. Қазіргі таңда осы көктемгі дала жұмыстарын жүргізуге кепілдік мәселесі шешілді. Даму қоры бар бізде. Сол көктемгі дала жұмыстарына жаңағы Әділет сияқты шаруа қожалықтары мынау қарыз қаражатын алу үшін 85%-на дейін даму қоры кепілдік береді. Яғни 15%-ын, ар жағындағы 15%-ын ол шаруа қожалығының өзінің қаражаты есебінен, өзінің кепілдігі есебінен толтырылады. Сен дамудан кепілдік алып көрдің бе? Мен сізге Төлеутай мырза жалпы... Дамудан кепілдік алған шы, одан да банктен барып екі рет несие алған жақсы. Ол жастан бүйтіп сұрау керек сияқты. Шаруашылықпен айналысып көрдің бе деп? 55-60 миллиард теңгеге жуық қарыз қаражаты уже кепілдікке берілді. Жаңағы айтып отырған банктерді шақырамыз, 1 триллион теңге береміз деп, банктер беретін болса кеше қайда қалды. Банкілердің үш себебі бар. Ауыл шаруашылықпен жұмыс істемейтін. Кепілдік жоқ, біріншісі. Екіншісі, бұл банктердің аудандық орталықтарда бір филиалы жоқ. Ол жердегі ол бөлімшелер, ол тек қана мына айналым ақшамен айналысады, несиені беретін облыстағы орталық. Солай ма, Әділет? Дұрыс, дұрыс. Ал біздің жаңағы арақашықтан ауылдан облыс орталығына 300, әйтпесе 500 шақырымға күніне бара ала ма фермер? Бара алмайды. Үшінші себебі жаңағы қымбатшылығы 20-25%-мен ауыл шаруашылықтың жағдайымен. Ол тек қана мына ауа райының жағдайына әсер етпейді. Жаңағы ауыл шаруашылығының ерекшелігі, арнайы ерекшеліктер деген бар ауыл шаруашылық. Екінші себебі бар. Бұл нарықтың жағдайы, маркетинг. Осыдан мысалы 2 жыл бұрын бидайдың бағасы қанша? 180 мың теңгеге барып кетті. Биыл қанша? 70 мың теңге ме? Оны 70 мың теңгеге сата алса, және бір себебін қосып берейін. Өтірік пе, Әділет? Рас, дұрыс айтасыз. Енді баға түсіп кетті қазір. Ал шығымдар үйтіп арзандаған жоқ па 2,5 үш есе? Жанар жағарма 2,5 есе арзандады ма биыл? Тұқым арзандады ма? Тыңайтқыш арзандады ма? Жалақы түсті ме 2,5 есе? Түскен жоқ. Егер де баға жаңағы өндірілген өнімнің бағасы 2,5 есе түссе, ол несиені қалай қайтара алады? Осыны ойлану керек қой. Сондықтан екінші деңгейдегі банктер ауыл шаруашылық ауылға барып, ауыл шаруашылық тауар өндірушілерді
еселендіріп, еселендіріп деп, оны ұмыту керек. Жоқ, бұл жерде басқа жолын ойлау керек. Жаңа механизм бізге іске асырылды. Жаңа механизм мынау аграрлық несие корпорациялар, сосын мынау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар арқылы биылдан бастап ол жаңа механизм. Яғни ол үстеме ақысын, ол мемлекет банктардың үстеме ақысын, қаржылық институттардың үстеме ақысын мемлекет тарапынан субсидияланады. Одан кейін дайын қаражат 5% көлеммен ол соңғы тұтынушыға, яғни шаруаға жеткізіледі. Бұл жерде бұл механизм бойынша келесі жылы міндетті түрде екінші деңгейлі банктердің өкілдерін осыған тарту бойынша жұмыс жүргізіліп жатыр. Жақсы. Иә, сразу айтып кетейін, бірден ставкасы, мөлшерлемесі, үстемесі ол мемлекет тарапынан субсидияланады. Олжас, банктің сыйақысын субсидиялау 22 жыл болды, 2003 жылдан бастап. 22 жыл. Бұл жерде көктемгі дала жұмыстарына бұған дейін қаражаты қарастырылмаған екінші деңгейлі банктерді. Кепілдігі жоқ болса, биылдан бастап, бұл механизм айтып жатыр, іске асырылып жатыр. Келесі жылы бұл механизмге екінші деңгейлі банктерді тарту жоспарда бар. Олардың қарыз қаражатын субсидиялау бойынша. Бұған дейін бұл субсидиялау мәселесі, ол мынау техника, тағы да басқа құрылғы, басқа инвест проекттерін жасаған кезде олардың үстемесі субсидияланған. Яғни енді бізде бұл қазіргі субсидиялау тәсілінен, яғни тікелей субсидиялау тәсілінен кесіп, ол мынау соңғы тұтынушыға, шаруаға ең соңғы пайыз көлемімен ғана кредит беру мәселесі тұр. Бұған дейін қалай? Пайыз мөлшерлемесі 22-23% алады шаруа, одан кейін мемлекетке өтінім береді, мемлекет қарастыра отырып, оның үстіндегі пайызын содан кейін субсидиялайды, қарыз алғаннан кейін. Енді бұл мәселе тетік. Қарыз алғанға дейін, яғни соңғы тұтынушыға нақты көлеммен 5% көлеммен несие. Екінші мәселені айта кетейін. Қанша ұзақ мерзімге ғой қазір айтайын. Ерқанат, екінші мәселені жоқ, бірақ қысқа ғана айта кетейін. Қанша фермер сорлады былтыр алдыңғы жылдары? Несие серіктестіктерден несие алып, 20%-мен қазір ала тұр, жылдың аяғында субсидиялап береміз деп, сол субсидияны көрмей кеткен қанша фермер болды? Ешқайсы оңған жоқ. Әлі. Ең басты мәселе, иә, мемлекет тарапынан қыруар қаржы бөлінеді, иә. Айтылған субсидиялау және де көп деген бұрын болса 47 түрі болды мемлекеттік ауыл шаруашылық саласы мемлекеттік қолдау. 65 түрі болған. 65 түрі де болды, 47 болды, қазір қанша болды? 40-тан 45-ке жетті. Иә, қазір 45-ке дейін түсті. Қараңыз, иә, Иран. Біріншіден ол жаңағыдай 45 түрі бар. Мысалы, міне, Әділет Мырза тұр ғой. Ол 45 рет сол құжат жинау керек, 45 рет тапсыру керек. Бір мәселе. Екінші мәселе. Ол біріншісіне тапсырып, бірінші 45-ші емес, төртіншісіне жеткенше ол сол төртінші бағытқа бөлінген қаражат бітіп қалады. Одан шақып келгенде айтарымыз, иә, осы мемлекет тарапынан қыруар қаржы бөлінеді, бірақ ол бөлінген қаржы тиісті көлемде емес. Ол әрбір фермерге жетпейді. Қазірдің өзінде 300 мыңның үстінде осы ауыл шаруашылығы саласының жұмыссайысының үлкенді кішілі шаруалары бар. Үлкен ірі кәсіпкерлер бар, шаруа қожалықтар. Оның бәріне бұл субсидиялар мемлекеттің қаражаты көмек ретінде жетпейді. Бұл екінші мәселе, иә. Үшінші мәселе, менің ойымша айтар едім, үшінші мәселе ол жаңа кешенді түрде көмек көрсетілмейді. Иә, мысалы қараңыз, кешенді түрде көмек көрсетілмейді және нарықтан тыс көрсетілетін көмектер нарыққа сәйкес келмейді. Қысқаша мысал көрсейін, Америка Құрама Штаттарында. Әрине, бәлінбай штат бар ғой, әр штат бойынша есептейді. Жаңа бидайды айтып жатырмыз. Осы Ақмола облысында бидайдың өзіндік құны қанша екен есептейді. Өзіндік құны бидайдың 100 мың теңге болып есептейтін болса, егер бүгінгі кезде осы міне қыркүйек айында нарықта бидайды ол сатқан кезде нарықтағы бағасы қанша? 70 мың. Соған есептейді. Түсіндіңіз бе? Соған байланыстыған өтіледі. Мысалы қараңыз, өзіндік құны бидайдың 100 мың теңге болса, сол кәсіпкерге айталық 20% жаңағы өзінің пайдасын қосады. Ол неге қосады? Чтоб келесі де ол өзімен өзі несие алмай әрі қарай даму үшін, келесі жаңағы көктем жұмысқа дайындалу үшін, сөйтеді де 120 мың қылып Ақмола облысына бекітіп береді. Егер шаруа қожалығы осы бидайды 120 мыңнан төмен сатса, 110 мыңға немесе 90 мыңға, сол 120-дан 110 мыңды алып сайды, үстінде 10 мың теңгесін субсидия қылып береді Америка. Егер ол нарықта 120 мың, айтып тұрмыз ғой, нарықта 130 мың болса, ол субсидия алмайды. Түсіндіңіз бе? Оған жаңағыдай субсидияның мемлекеттік қаражат көмектің 45 түріне 45 рет құжат тапсырмайды. Міне, өнімін шығарды, тапсырды, жаңағы квитанциясын, счет фактурасын апарып береді әкімшілікке. Пайдасын көрсе. Иә, мен осындай 90 мың теңге саттым, ал нарықта жаңағы стат мемлекеттер шығарады, нарықта 90 неше 110 мың. Сол тек айырмасын төлейді. Көрдіңіз бе? Бір рет қана барады.
Ол яғни бұл көмектің барлығы кешенді түрде көрсетілетін көмектен. Біріншіден, екіншіден ол қаражат Америка Құрама Штаттарына жеткілікті түрде беріледі. Келген адамның бәріне төлейді. Үшіншіден ол нарықпен пара бар келеді. Ал қазір бізге беретін субсидияны мысалы айтайық, жаңа гербицидқа бір бөлік төлейміз, көктемгі жинауға, көктемгі егістік жұмысқа дайындалуға бір береміз. Бұқаға бір бөлік. Бұқаға екі береміз, семенаға үш береміз, гербицидқа тағы береміз. Оның барлығы келетті. Меніңше, енді Олжас Мырзат айтып жатыр, қаражат бар. Бірақ кезімше сол беріліп жатқан мемлекетті көмекті бір жақсы, бір ыңғайлы, бір сонда жүйеге келтіріп реформа жасау керек секілді. Тағы да реформа жасайтын болса, өзі шаттаяқтап тұрған білмеймін, ауыл шаруашылығына ең көп, мысалға, оқу ағарту саласында біз ең көп реформа, осы ауыл шаруашылығына ең көп реформа жасап келе жатырмыз. Сөзіңізді бөлейін. Шағын және орта бизнеске. Ереке, бір қосып айта кетейін, ауыл партиясы Агробанкты құрастыру керек деген ұсыныс жасады. Жаңағы негізде құжаттарын дайындаған кезде біз осы банкілердің жаңағы мемлекеттік қаржы институттарының беріп жатқан несие жүйесін зерттедік. Сонда айналып келген кезде жаңағы біздің аграрлық несие корпорациясы бар, басқасы бар, берген саны шаруа қожалықтардың, одан кейін банкілердің барлығы, банкілер 3% ғана қамтамасыз етеді екен. 250 мың шаруа қожалықтың ішінде. Ал аграрлық несие корпорациясы мен қазагро қаржы екеуі қосылып 5%. Демек, арзандатылған несиеге 8% фермер қол жеткізеді. Қалған 92% мұрынның иісі де бармайды. Жаңағы мен әділет дәлелдеп отыр. Нәтиже бермейді дейсің. Оны тағы да бір айта кетейін. Олжас, айналайын, сен ренжіме. Ол бір сені сынап тұрған жоқ. Содан кейін ең басында айттым ғой, мемлекеттің тарапынан қомақты қаржы бөлініп жатыр. Бірақ оның жолдарын қарау керек. Қалай өзгерту керек? Жаңағы Нұрлыбектің айтып отырғаны бәрі дұрыс, бірақ Америка Құрама Штаттарындағы қалыптасқан жағдай, мен оны орысша айтқанда высший пилотаж деймін, ол ең жоғарғы деңгей. Нені кепілдендіру, сақтандыруын субсидиялау. Оған әлі жететін шығармыз. Сөзіңіз аузыңызда, иә. Жаңағыда айтқанда, егер екінші деңгейдегі банктер осы ауыл шаруашылығы саласына бет бұратын болса, онда бізде жаңағы Төлетай мырза айтқандай высший пилотаж сақтандыру жұмыс жасау керек. Мысалы, бір бас құс алдың ба, әтеш алдың ба, тауық алдың ба, содан бастап жаңа бәленбай гектар көкөніс еккенге дейін сонда сақтандыру болса ғана екінші деңгейлі банктер ол ауыл шаруашылығы бізде мына сақтандыру бар, реформа бар. Америкада екі себеппен сақтандырады. Бірінші, табиғи жағдайдан, егер де құрғақшылық болып кетіп мысалы астығы шықпай қалса оны қайтарады ақшасын. Екіншісі жаңағы нарықтың жағдайына. Мысалы жоспар бойынша 100 000 теңгеден жаңа сатамын деп отырған адам нарықта биылғы сияқты баға 70 000 теңге болса енді ол зиян көрмеу керек қой фермер. Үстіндегі жаңағы 30 000 мемлекет қайтарып береді. Жоқ, Америка Құрама Штаттарының жағдайы түсінікті, бірақ біз бұндай стандартты елімізге енгізе алмаймыз. Біздің ұсынысымыз. Неге енгізбейміз? Ерқанат мырза, бізде жаңағы айтып отқан сақтандыру жүйесі де бар, кредиттеу мәселесі де бар, барлығы бар, бірақ енді бұл жерде бірақ та бар деп қойсаңызшы. Иә, бірақ деген нәрсе бар. Бес саусақ бірдей емес. Айтып отқан қаражат жетіспеу мәселесі де бар. Ол субсидияға бізде мынау жыл сайын ақша бөлінеді, бірақ мынау өңірлердің сұраныстары одан артып отыр. Ол мәселенің бәрі бар. Бұл жерде мәселені көтере берсек, көтере береміз. Бүгінгі отырысымыздың, бүгінгі талқылаудың нақты тақырыбы қандай? Сондай шешу жолдарына көшейік. Төлеутай мырза не қосады екен? Нұрлыбек мырза не болса да, Әділет мырза шаруа ретінде, өңірде көріп жүрген шаруа ретінде қандай ұсыныстары бар? Немесе мынау министрліктің қандай да бір жүргізіліп жатқан саясатына мынандай қосып алары, мысалы мынандай нәрсені сәл дұрыс емес, мына нәрсеге былай істеу керек, егер нақты ұжымдармен, нақты ұсыныстармен болса, соны талқылайық. Ол Америка Құрама Штатын айтайық, Европаны айтайық, ол қазір Қазақстан емес. Қазақстан әрдайым ол мынау бүкіл әлемдік тәжірибе бар, өзіміздің нақты реалия деп отырмыз ғой, өзіміздің нақты нарықтық жаңа қалыптасқан неміз бар, өзіміздің ауыл шаруашылығымыз бар. Соларды қарап отырып, нақты бір тұжырым, қазіргі жасалынып жатқан субсидия, мемлекеттік қолдау, ол нақты мынау өндіріліп жатқан өнімнің өсіміне, тағы да басқа нақты ғылыми тұжырымдамаларға негізделген деп айтамыз. Ал енді басқа ұсыныстар болатын болса, соны талдайық. Ауыл аманаты бар. Негізі бүгінгі ауыл аманатын талқылайық. Тауарлық несие. Тауарлық несие. Олжас мырза. Ұсынысқа көшейік. Бағанадан бері сіз өзіңіз айтасыз, сынаңдар, ұсыныңдар деген сияқты, иә? Нұрлыбек мырза сынады, ұсынып отыр. Ұсынысқа көшейік. Төлеутай мырза да ұсынысын жасап жатыр. Әділет мырза ұсыныс түгілі біздің
жаңағы жағдайға таң қалып тұрмын. Ауыл шаруашылығы министрлігінде осыншама мүмкіндіктердің барына таң қалып құлайын деп тұр мына жерде. Түсініп кеңесіңіз. Иә, әрине. Мына неге орындыққа құлақ қоймаңыз? Жақсы. Әрі қарай жалғастырайық. Қымбат спикерлер, ауыл аманаты бағдарламасы бойынша былтыр бізде 100 миллиард теңге бөлінді. 17 мың шағын несиенің 14-те 5 мың беріліп, 15 500 жұмыс орны ашылған екен, қамтылған екен. Биыл да 100 миллиард теңге бөлінейін деп жатыр. Бөлінген шығар қазірдің өзінде. Иә, соның аясында 17 мың шағын несие беріледі және 18-де 2 мың адамға жұмыс орнын беру жоспарланып отыр. Осы мақсат қалай жүзеге асып жатыр? Ауыл аманатынан кредитін азаматтар қалай ала алады? Жалпы ауыл аманаты жаңағы біз айтып жатырмыз. Жалпы мынау мемлекеттік қолдау шаралары, кредиттер, көктемгі дала жұмыстары ол мынау шаруа қожалықтарына, ірі шаруа кәсіпорындарының субъектілері деп отырмыз, соларға айналса. Ал мынау біздің кішігірім шаруа қожалықтар, жеке қосалқы шаруашылықтар, яғни аулалар көбінесе мынау мемлекеттік қолдау шараларынан олардың жаңағы жеке тұлға болғаны үшін, олардың жеке қосалқы шаруашылықтар болғаны үшін олар қағылып жатады. Бірақ негізгі біздің сүт өндіруші, тағы да басқа мынау ауыл шаруашылығындағы мынау мал өнімдерін негізгі құраушысы осы жеке қосалқы шаруашылықтар. Яғни ауыл аманаты бағдарламасы бұл жерде тікелей осы шаруашылықтарға одан әрі әлеуетін аша отырып, кооперативтерге әлеуетін аша отырып, оларды кәдімгідей ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілеріне айналдыру бұл жерде. Жаңа сіз статистиканы айтып өттіңіз, иә, бүгінгі таңда кредиттер игеріліп жатыр, басқа да мәселе, бірақ айтып өтетін мәселелер бар. Негізгі осы былтырғы жылғы мынау 2020 жылғы бөлген қаражат есебінен қазір мониторинг жүргізіп отырмыз. Жалпы мына 80%-дан астам қаражат мал шаруашылығына бағытталған. Но бірақ бұл жерде енді қанша дегенмен қазақ өзіміз исіміз жаңағы жылқыға жақынбыз, мал шаруашылығына жақынбыз ғой. Бірақ сонда да мал шаруашылығынан бағытталғанмен мынау ауылдағы өндіріс көлемі мынау жүйелі түрде түспегеннен кейін оның эффектісі деп айтамыз. Одан қатты көрініп отқан жоқ. Бұл жерде біздің қазіргі жаңағы жасап отырған жаңа саясатымыз, жасап отырған басым бағыттардың бірі ретінде өсімдік шаруашылығын қолдау. Оның ішінде мына аулалардағы теплица, жылыжайларды, одан бөлек мынау кішігірім өңдеу цехтарын жаңағы іске қосу. Осындай жүйелермен мына Атамекен партия, аманат партиясы бұл жерде бізге өте жақсы бағыт бағдар беріп отыр. Мына мемлекет басшысының биылғы жылғы жолдауындағы тауарлық несие мәселесі, мына агросауат оқу орталығы, одан кейін мынау қайта өңдеу өнеркәсібін іске қосу. Иә, оның бәрі қазіргі таңда мынау жеке қосалқы шаруашылық, майда шаруашылықтарын басын қосу. Әр аула, ауылдағы ағайынның әр ауласы тиімді пайдалана білсе, ол табыс көзі. Сол табыс көзін оны масштабтау арқылы оны белгілі бір әлеуетке айналдыруға болады. Сол сияқты мына тауарлық несие жүйесі бойынша қазіргі таңда пысықталып отыр. Әртүрлі нұсқаларымыз бар. Оның ішінде қазіргі қолдау тауып жатқан нұсқа мынау Ақтөбе облысында басталған ірі шаруа және орта шаруа қожалықтары, мынау атаулы әлеуметтік көмек алушылар жұмыссыздар санынан әкімдіктердің ортаға түсуі жаңағы есебінен оларға мал есебінен жаңағы тауарлық несие беріп жатыр. Осындай жақсы көрсеткіштер бар. Одан кейін кооперативтер бар, басқаларға үлгі боларлықтай. Осындай дүниелерге қазір біз жақсы акцентіміз ғой, басымдық беріп, оны одан әрі осы мынау республика көлемінде тиімді іске асыру арқылы жаңағы ауылдағы кооперацияның әлеуетін ашу. Бір нәрсе айта кетейінші. Бір шатасатты жер кооперация дейді, бұл кісілер өндірістік кооперативті айтады. Шын мәнісі деген кезде бұл ауыл аманаты бағдарламасы қай жағдайға бейімделген? Қарапайым ауыл тұрғындары ешқай жерде жұмыс істемейтін, жаңағы отбасылық шаруашылықтар өзінің үйінің маңайындағы ауласы ғана бар, басқа ешнәрсесі жоқ. Ауылда қазір жұмыс жоқ. Кейбір ауылдарда мен шынын айтайын 90%-ға дейін жұмыссыздық деңгейі, ана еңбек министрлігі 4-5% деп айтпай ақ қойсын. Оны халықпен кездескенде біздің депутаттар ауыл партиясының оны анықтап дәлелдеп отыр. Соларға жағдай жасау. Ол жаңа шаруа қожалығы емес, өндірістік кооператив емес, жаңағы отбасылық шаруашылықтар, одан кейін олар жаңағы қызмет көрсету, тұтыну кооперативтерін құрастыру үшін бірігіп. Бұны мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзі 22 жылы қараша айында өзінің сайлау алды кампаниясы кезінде айтқан. Үкіметке тапсырма берем, 1 триллион теңге берсін деп. Осы мәселеге жаңағы халықтың ауыл тұрғындарының табысын ілгерілету үшін. Қаңтар айында 23 жылы ауыл шаруашылық министрлігі сөз кезіндегі министр айтқан кезде
Біз бейіл бастаймыз 2,5% несие береміз, микронесие береміз деген кезде, өз әріптестерінің журналистері маған келгенде мен айтқан, менде 5 сұрағым бар дедім. Біріншісі, несиені бересіңдер, жақсы. А кепілдік не береді ауыл тұрғыны? Ең қымбат дүниесі, ең қымбат мүлігі ол ауылдағы үйі. 500 мың теңге, 1 миллион теңге, ол 8 миллион теңге несиені кепілдікті қайдан табады? Бір. Жарайды. Кепілдікті қаладағы тұрғын, туғаны, туысқаны, ағайыны, құдасы тауып берер өз пәтерін қойып. Несиені алды, несиені алғаннан кейін ол несиеге бірдеме сатып алу керек, оны кім әкеп береді? Малды, тұқымды, басқасын. Жарайды, ол табылды. Үшінші мәселе, кім қызмет көрсетеді оған? Сиыр сатып алды. Малдәрігерлік бар ма ауылда? Өсімдік қорғайтын қызмет бар ма ауылда? Ал егерде мал ауырып қалса ертең бәрі жоқ жоқ деп отыра берсек қайдан дамиды? Жоқ, соны істеу үшін жоқ, тоқтай тұр ғана. Соны істеу үшін кооперация керек. Төртіншісі, білімдігім таратады. Оларды да үйрету керек қой. Бесінші, жаңағы мемлекеттік қызметті көрсету көмектерін ауылға жеткізу керек. Осының барлығын шешпей, біз қазір қай жағдайда екен, әлі менің өте күмәнім бар. Бірінші, Олжас Мырза, агросауат қанша орталық бар бізде? Агросауаттан бұл пилоттық режимде Аманат партиясының бастауымен, бұған дейін енді біздің ғылым мен білімді тарату орталығымыз бар. Олар жыл сайын өздерінің оқуларын жүргізеді, семинар, вебинар түрінде. Бірақ енді мынау жеке қосалқы шаруашылықтарға... Вебинар түрінде, семинар түрінде мына жеке қосалқы шаруашылықтар қатысалады ма? Қатысалады. Ол барлығына доступны. Ол барлығы оған қол жеткізуге мүмкіндігі бар. Одан кейін мынау жеке қосалқы шаруашылықтар туралы айтып жатырмыз ғой. Енді мынау агросауат орталығының енді бір тиімді тұсын айтып өтейін. Мен өзім Мерке ауданында болдым, Жамбыл облысында. Сол жақтағы жетістікті президент те тілге тиек етті ғой. Қандай жетістік? Халықтың бәрі хабардар болды. Жетістік былай. Енді ол бұл уақытқа дейін 130-ға жоқ сол ауылдың айналасындағы сол ауылдың тұрғындарын оқытқан. Сөйткенде оларға 5 күндік оқу кім немен айналысқысы келеді және ауылдың мамандануын бұл жерде есепке алған. Яғни мынау алға деген ауыл, яғни ол жерде жердің шығымы, жердің тыңы жақсы, ол жерде клубника өсіру өте қолайлы. Сөйтеді да 20-30 шақты сол ауылдың кісілерін алады. Яғни бұл жерде негізгі басымдық мынау атаулы әлеуметтік көмек алушылар және де мынау кредиттен шамасы тыс закредитованный адамдар деп атамыз. Несиеленген. Несиеленген адамдар. Соларды оқыту арқылы, оларды жаңағы 5 күндік оқытады. Клубникамен ба? Клубниканың өсіру технологиясымен, көшетті қайдан алу, оған қандай витамин беру, бәрі нұқта, шығымдылықты қалай арттыру. Одан кейін оны іс жүзінде оқуды 5 күн аяқтайды, іс жүзінде тәжірибе алаңдары бар. Ана жерде клубниканы қалай өсіреді, қалай қояды, не істейді. Одан кейін мал шаруашылығы, қойды семірткісі келген адам, ана жерде қойлар тұр. Сол жерде барлық бағдарлама жазылған. Мына күні мынандай суын бересің, мына уақытта жемін бересің, мына уақытта азығын бересің. Яғни ол тиімділікті арттырады. Осыған байланысты міне сол жерде кооперацияны дамыту мүмкіндігі өте жоғары. Себебі қалай? Себебі 20 аула жаңағы клубника өсіріп атқан. Кооперация құру арқылы олар ірленеді және де олар белгілі бір өткізу нарықтарына кіре алады. Яғни бұл жерде көбінесе біздің мынау үлкен желілеріміз бар ғой, сауда желілері. Сол жерде мынау жеке қосалқы шаруашылықтар жеке-жеке кіре алмайды, себебі олардың өткізу жаңағы несі жоқ, үлкен көлемде өткізу партиясы жоқ. Сол себепті оларды кооперация арқылы біріктірсе, оларға жаңағы технологияны үйретсе, сол кезде ғана ауыл халқында белгілі бір нәтиже пайда болады. Бұл ретте жаңағы сол жердің мамандарының тағы да бір ұтымды түсін айтайын. Сол жердің мамандары әр жаңағы оқыған адаммен, әр жаңа ісін жүргізіп отқан адаммен қосымша қолдау, яғни тұрақты түрде оларға нақты практикалық жүзде мынаны жаңағы қарап, олар сопровождение деп айтамыз. Ары қарай жалғастыруға несін береді. Бізде агросауат орталығының директоры, қазір кешірім сұраймын Нұрбек Мырза, өйткені Мерке ауданының жарқын мысалын айтып жатырмыз ғой. Құлпынай теруге 28 адам бірікті дедіңіз, иә? 20-ға жуық отбасы. 20-ға жуық отбасы. Иә. Үлгі болды. Қазір олар не істеп жатыр енді? Олар құлпынайын өсіріп жатыр. Сол өсіріп жатқан құлпынайды ол жерде бір кісіні мысалға келтіріп жатыр да. Былтыр дейді, құлпынай 3 жыл болды айналыс жүргеніме дейді. Өнімді дұрыс ала алмаймын, болмаса ауру болып қалады, болмаса басқа болады. Бірақ мына агросауаттан білім алып,
одан кейін сол кісілердің сопровождениесімен одан әрі өсіріп, қазір плюске шыққан. Яғни пайда тауып отыр. Яғни сол жерде кооперация құрып. Сол оқу орталығының жетекшісі Жамбыл облысы Мерке ауданынан Айман Ақынбекова ханым байланысқа шығып отыр. Айман ханым, сәлеметсіз бе? Саламатсыздар ма? Енді бұл идея агросауат деген ой қайдан пайда болды? Сосын басқа аймақтардағы, облыстардағы сіздердің жаңағы оқып білгендеріңізді үйренгісі келетін, үйретіп жатқандарыңызды білгісі келетін адамдар не істеу керек? Саламатсыздар тағы да. Менің есімім Айман болады, Ақынбекова. Осы Жамбыл облысы Мерке ауданында ашылған агросауат оқу орталығының жетекшісі боламын. Біздің енді агросауат оқу орталығы осы ақпан айынан бастап ашылды. Алғашқы наурызда алғашқы түлектерімізді шығардық. Сонымен қатар пилоттық режим ретінде өздеріңіз жаңа айтып отқандай Құлпынай бағыты бойынша кооператив құрылды. Енді оқуға келген адамдардың басым бөлігінде екі отандас жоғары, онымен қатар 90 күннен асқан берешектері бар азаматтар өте көп. Енді Мерке ауданы бойынша 4000 адамның 90 күннен асқан берешегі бар. Енді агросауат оқу орталығының құрылудың негізгі мақсаты осы берешегі бар адамдарға біріншіден білім беру, оқыту, одан кейін тауарлық несие беру арқылы кәсібін жүргізуге көмектесу, кооператив құру арқылы өнімдерді өткізуге жақы ықпал жасау. Бұл негізгі оқу орталығының бізде негізгі мақсаты болып табылады. Оқу орталығы бізде екі кластан тұрады. Бірі ол өсімдік шаруашылығы болатын болса, екінші ол мал шаруашылығы, оның ішіне құс шаруашылығы да кіреді. Екі класта бізде толық материалдармен қамтамасыз етілген, толық методикалық құралдар бар, технологиялық карталар жасалды. Жалпы технологиялық карталар ол білікті мамандармен, то есть эксперттермен біріге отырып жасалынды. Халыққа өте қарапайым және өздеріне түсінікті тілде жазылды. Ондай методикалық құралдар өте көп қой қазір. Мал өсіру бойынша, құлпынай өсіру бойынша, бірақ олардың барлығы өте әдеби жағы, медиамыз профессионал тілде жазылған, оларға түсініксіз болады. Соның барлығын қарастыра ескере отырып, халыққа өте қарапайым, өздеріне түсінікті тілде қадам арқылы жағы жазылып, оның барлығы қамтамасыз етілді. Сонымен көктемде ашылды, көктемде Айман ханым, көктемде шәкірттеріңіз оқу орнын бітірді, жаңағы агросауатты бітірді, көктемде жұмысына кірді, табыспен шықты ма, кредиттерін жапты ма? Енді бізде айтып отырмын ғой, бізде бұл пилоттық режим, алғашқы тек қана бізде пилот ретінде Құлпынай бағыты бойынша кооператив құрылды. Біз өздеріңіз жаңа атап кеткендей, алғашқы мысал келген Бауыржан Талант деген жігіттер осы кооперативтің мүшесі. Олар осы уақытқа дейін білімнің жоқтығынан осы кооператив құлпынай өсірумен айналысып жүргенмен өздерінің өнімдерін толық ала алмаған, табысқа жете алмаған азаматтар келіп 5 күндік оқып, содан кейін қазір бізде арнайы сарапшылар бар. Құлпынай бағыты бойынша арнайы сарапшының көмегімен біз таза фрига көшеттерін бердік, салафандар, сетка, бочка, мотор барлығын мен қамтамасыз еттік. Онымен қатар өте көп бізде дәрімендер кетеді. Енді қазір олардың барлығы осы сарапшының сүйемелдеуінде отыр, жылдық сүйемелдеуінде отыр. Және толық несиесі жабылмаса да азғандай несиелерін жылдың аяғында оңдары есептеліп жабылады деген үміттеміз. Сұрағыңыздар болсақ, сұрағымыз жоқ енді осыны қасында жұрт. Рахмет, Айман ханым байласқа шыққан. Құттық жоба қанша уақытқа жоспарланған? Мен қосып кетейін осы жөнінде. Кеңінен айтып отырсын. Жаңағыдай агросауат деп айтып жатырмыз ғой, Жантөлетай Мырзада айтып жатыр, 2.5% жаңа қарапайым халыққа, 2.5% несиемен қарапайым халыққа ауыл аманаты енгізілді. Ол 2023 жылы осы аманат партиясының жаңағы бастамасымен енгізілген бағдарлама. Сол 23 жылы халықтың табысын көтеру бағдарламасына осы ауыл аманат жобасы кірген кезде де, сол кезде де жаңа агросауат енгізілген болатын. Әртүрлі себептер байланысты, ол үкімет оны қолданған жоқ. Сондықтан осы ауыл аманаты бұл осы пилоттық жобада агросауатты енгізді. Ол жаңа айтқан, тек қана оқытып қана қоймай, ең басты мәселе оқыған қалай. Қазір 5 күн оқисыз ба, жартысы қалды баста, жартысы кетті дегенде құлақтан ағып. Ал енді ең басты мәселе бұл сүйемелдеу.
жаңа еккеннен бастап, жаңа өнімді жинап, одан сақтауға дейінгі сүйемелдеу. Жаңа айтып отырған не? Консультация. Жаңа Төлеутай мырза бұрыннан айтып келе жатыр, білеміз, да, неше жылдан бері экстеншн керек деп. Ол осы міне агросауат. Бұл тек қана оқытып қана қоймай, оны сүйемелдеу қажет та. Неге десеңіз, жаңа кітапта жазылған бір бөлек, ал жаңа айтып отыр, Бауыржан және Данат деген екі азамат жаңа Меркель жасады. Екеуінің топырағының құнарлығы екі түрлі. Біреуі жаңа таудың бөткерінде орналасқан, екіншісі жаңа ақтау жерде. Ал жел болса, желмен әртүрлі шаң келеді, тозаң келеді, жаңа құлпына ауыра бастайды деген секілді. Сондай мәселелерде нағыз эксперт мамандар сүйемелдеуі керек. Ең басты мәселе сол. Енді әрі қарай кеше президенттің айтқанда енді жақсы алынды. Оқыттық делік, иә, сүйемелдедік. Жаңағы тауарлық несие дегенде осы Аманат партиясының пилоттық жобасы жаңағы Олжас мырза айтып кеткенде, Айман ханым айтып кеткендей, несиені алып, оны қайтара алмай жүрген, төлей алмай жүрген, 90 күннен асып кеткен төлей алмай жүрген азаматтарға тауарлық несие беріп жатыр. Неге десеңіз, оған басқа банк ешкім несие бермейді. Неге десеңіз, 90 күннен артық ол ешқандай төлемеген несиені жабуға. Тек қана нақты сондай азаматтарға, әрі қарай енді ол да бұл халықтың, қазақтың азаматы ғой, еліміздің мемлекеттің азаматы ғой. Соған әрі қарай аяққа тұрып кету үшін тауарлық несие беру арқылы. Тауарлық несие туралы жақсылап айтып берсек, көрерменімізге өйткені. Мен бүгін жаңа Ақтөбе облысының мамандарымен сөйлестім. Ол жерде тауарлық несиемен бүгінгі күні екі біздің ауыл партиясының мүшелері, облыстық мәслихат депутаттары, біреуі Төлеуова Қамшат, біреуі сол облыстағы партия филиалдың төрағасы Әлібек Базарғалиев айналысып жатыр. Қамшат қоймен, ал кім Әлібек жаңа Мұғалжар жылқыларымен. Мысалы, адамға 100 қой беріледі бір жылға, қозы ретінде 4 айлық жасында, бір жарым жылдан кейін мысалы қолмен ұрықтандыру арқылы жаңағы неғылады. Сонда 7 жылға несие ретінде мысалы 100 қозы берілетін болса 7 жылға 5 рет төл алады. 5 жылда 500 қозының 250-і жаңағы несие алған ауыл тұрғынында қалады, 250-ін жаңағы сол тоқтының иесі де қалады. Ақша жүрмейді бұл жерде, тек қана тауар ретінде. Бұл жерде тәуекелге баратын, былайша айтқан кезде шаруалардың өздері, өйткені несиеге кепілдік қойылмайды ғой. Кепілдік сол малдың өзі болады. Премьер-министрдің кеңесшісінің комментарийін шығарсаңыздар осы жерде. Ералы Тоғжанов мырзаның. Жағдай төмен ауылдағы азаматтар бұл бағдарлама соларға бағытталған. Жағдай төмен ауылдағы 2.5%-бен де алуға жағдайлары жоқ. Неге кредиттік тарихыңыз дұрыс болмаса бермейді. Екіншіден оларды үлкен проблемасы кепіл. Солардың сұрағын шешу үшін ауылдағы бизнесмендер жинап, тауарлы кредитті ойлап шығардық. Яғни әрбір ауылдан бір-бір бизнесмен, немесе 2-3 шағын бизнесмен бар ғой енді. Шағын шаруа дейді қазір. Жағдай жоқ адамдарға кепілсіз. Осы жерде біз бөлме тұра тұрмыз, өйткені халық түсінбей қалатынан. Жағдай жоқ адамдарға кепілсіз, процентсіз бюджет ақшасын жұмсамай ақ, кімге беретін сол ауылдың әкімі ғана таңдайды. Бұл жыл 12 ай берілмейтін түсінікті бұл кредиттің, иә? Жылына бір рет берілуі мүмкін. Ауылдың тұрғындары кімге барады? Енді әрі қарай айтып жіберейінші, бұл кредиттен тыс мәселе, иә? Жаңа айтып тұрмыз ғой. Біз жаңағыда айтып жатырған жаңа ауыл шаруасы саласына субсидия мәселесін айтып жатырмыз. Сіз есептеп көріңіз ойыңызға, иә? Мысалы, бір өнімді өндіру үшін оның жаңа технологиялық циклы бар, жүйесі бар. Ол технологиялық цикл айталық бір 50 іс-шарадан тұрады. Түсіндіңіз ба? Ал енді біз жаңағыда оқытқан кезде сол 50 іс-шараның бәрін қамту қажетті. Екінші мәселе, оны сүйемелдеу керек. Үшінші мәселе, ең басты мәселе, бұл ауылға, бұл аз қамтылған отбасына қандай өнімді шығару керек. Бұл үлкен бір мәселе. Ең бастысы соны анықтап, маркетинге бойынша сараптама жасау арқылы соны анықтап қана барып, содан кейін барып осындай тауарлық несие беру. Ол тауарлық несиені беріп, оқытып, сүйемелдеу жасап қана қойған ол істің жарты шаруасы. Одан кейінгі ол өмін сатуға көмектесу, президент айтқан, иә, оны өткізу инфрақұрылымын дайындау, әзірлеу. Одан қалды ол өнімді әрі қарай өңдеу. Мысалы, мен кеше Меркеге барған кезде Байдыбек ауданында бардық, Тараздың шетінде Ямы деген үлкен жаңалдай базар бар. Иә, соған барсаңыз, кешкі сағат 4:30-да бір қорап қызанақ, августтың басында бар, бір қорап қызанақ, ішінде 25 кг қызанағы бар. 1300 теңге тұрады. Есептеп көріңіз, тамыздың басы қызанақтың, жаңағы айтамыз, сезоны әлі басталған жоқ. Ал қазір оның бағасы өте құлдырап кетті. Міне осындай жағдайда өңдеу цехтары болу керек.
түсініп тұрсыз ғой, цикл. Басынан бастап қандай өнімді шығару керегін айтуымыз керек, оны оқытуымыз керек, қалай өндіру керегін көмектесуіміз керек, одан әрі қарай өндірілген өнімнің ЛПХ болсын, кооператив, оны әрі қарай сатуға көмектесуіміз керек, немесе оны өңдеуге тапсыру механизмінің бәрін жұмыс істету үшін бір ғана кооператив құра салу керек пе? Болды. Ол бір болады, екі болады, ол мәселе ол кооперативтің санында емес. Тұжырымдама керек та бізге, бір ауыл, бір кооператив. Ерғанат, Ерғанат мырза, ол кооперативтің жаңа санында емес, кооператив қалай құрды емес, бұл жаңа барлық осы циклды ұйымдастыруды емес. Кешірім сұраймын, Олжас мырза, кооперативтің бес міндеті бар. Бізге берілген уақыт аяқталып қалды. Олжас мырза, қысқа шыққан негізгі тақырып осы тауарлық несие ғой. Кімдер ала алады, қашан ала алады? Қазірдің өзінде 8800 бас мал осы тауарлық несімен берілді деп естідік. Бұл қаншалықты рас, қысқа нұсқа түйіндеп көрсеңіз. Тауарлық несие бұған дейін негізі ол бизнесмендердің жеке адамдардың арасындағы жүргізіліп жатқан мынау азаматтық құқықтық негізде жүргізіліп жатқан механизм. Енді биылдан бастап мемлекет басшысының жолдауына байланысты біз мына ауыл аманаты жобасы шеңберінде оны масштабтауға көшуіміз керек. Яғни бұл қолданыстағы механизм одан әрі жаңағы жетілдіріледі. Одан кейін бұл жерде біз негізгі осы мәселенің бәрін айналасында жүретін жергілікті атқарушы органдардың әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияларын тартуға, соны оператор ретінде тағайындауға, сондай мәселелерді қазір қарастырып, бір шешім осы жақын арада шығады деп түрлі нұсқалары бар, бірден айтып өтейін. Соны шығарамыз. Негізгі тауарлық несие жаңағы аманат партиясының жаңағы көріп отырмыз ғой тәжірибесінен. Мына атаулы әлеуметтік көмек алушылар және жұмыссыздар, одан кейін мынау іске қабілеті бар ауылдағы азаматтар тартылуы тиіс. Яғни іске және тартылады деп сенеміз. Сенеміз. Эфир тізгінін ұстаған Ерғанат Көпжасар, Көпжасайық, сау болыңыздар.